С добрым утром, с добрым днем. Желаем вам успеха во всем. Чтоб иметь во всем везение, будь в отличном настроении. С добрым утром, страна, с добрым утром, уважаемые наши телезрители. С вами утренняя программа «Арайлотан». И я с коллегой Ернур Канама. Начинаем. Ағымытпен атыратын ақтаңда «Арайлы таң» бағдарламасы басталды. Ерте тұрып, ТДК 42 арнасын қосып «Арайлы таң» бағдарламасын көруге асыққан көрерменге қайырлы күн тілейміз. Бүгін жұма, жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын деген тілекпен біз бүгінгі сіздерге дайындаған жақсы ақпарды, қызықты материалдар әріптесім Динара Ақылбек қызымен ұсынатын боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты көрермен, бүгінгі таңды ерекше жаңалықтармен бастағымыз келіп отыр. Сондай күндердің ең ерекшесі бүгінгі күн 16-шы қазан, жалпы дүниежүзілік азық-түлік күні. Сонымен қатар бізге сізге қызмет көрсетудің ең озық үлгісін көрсететін басшылардың күн екенін хабарлайтын боламыз. А также Всемирный день анестезии. По всему миру также отмечается этот праздник очень широко. Так давайте же посмотрим наш следующий сюжет, который будет полон интересными событиями. Сонымен қатар осындай атаулы күнде осы қызметте жасап жүрген барша мамандарды атаулы күнмен шын жүректен құттықтайтын боламыз. Назарыңыз экранда болсын. Бүгін бүкіл әлемдік азық-түлік күні. Атаулы күн Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы азық-түлік және ауыл шаруашылық басқармасының келісімімен 1945 жылдың 16-шы қазаны күні бекітілген болатын. Мақсаты ғаламшардағы ауыл шаруашылық істерінде азық-түлік қажеттілігін қамтамасыз ету, аштыққа жол бермеу, әлемде өмірге келіп жатқан әр нәрестенің өсіп-өнуі, жер басып жүруі үшін азық-түліктің қажеттілігі көп. Сол үшін арнайы осы мәселемен айналысып, аштыққа тап болмаудың жолдарын бақылап отыратын кәсіпкерлер мен жеке орталықтардың міндеті зор. Бәрде адамзаттың денсаулығы мен дұрыс тамақтану үшін қызмет етеді. 1981 жылы бүкіл әлемдік азық-түлік күні әрбір жыл сайын арнайы тақырыппен өткізіліп келеді. Бұл жыл сайын белгілі бір мәселені талқылап, соның шешімін табу үшін ұйымдастырылып отыр. Бүгін әлемнің бірқатар елдері басшы күнін атап өтіп отыр. Мерекені ұсынған State Farm Incorporated компаниясы хатшысы Патриция Хараски. Күннің басты мақсаты – жұмысшылар жылдың бір күнінде басшыларына деген құрметін білдіріп, құттықтап, әріптестеріне жыл бойына адалдық танытуға үндейді. Басқарушы да мамандық. Бұл демалысы жұмыс күндер. Әрбір басқан қадамы мен аузынан шыққан сөз үшін, әрбір қызметкер үшін жауап беру және басшы деген қарапайым адам. Сондықтан осы ерекшеліктерді еске түсіріп, басшыңыздың қадірін түсініп қойғаныңыз жөн. Бүгін дүниежүзілік анестезия күні. Медицинаның осы бір қырының тарихы 19-шы ғасырда, яғни 1846 жылдың 16-шы қазанында басталған. Бұл күні тіс дәрігері Томас Мортон эфир наркозымен алғаш рет ота өткізді. Содан бері 16-шы қазан дүниежүзілік анестезиолог күні деп есептеледі. Анестезия жеке сезімталдылығының жоғалуы. Жасанды анестезияны хирургиялық операцияны ауыртпау үшін қолданады. Анестезия жалпы жергілікті және жұлын ми сұйықтығы анестезиясы болып бөлінеді. Уважаемые наши телезрители, каждое утро мы хотим вам донести все самые хорошие и полезные советы и информацию, которые вам понадобятся в обычной жизни. Вот сегодня, Ернур, я хочу рассказать про выпечку, а особенности про панкейки. Ты любишь вообще завтракать именно с панкейками? Қазіргі таңда дәл қазір қарным ашып отырғанын айту мүмкін емес, былайша айтқанда. Жалпы таңғы астың адамның ағзасына тигізер әсері мол екені белгілі, алайда осы сіздің тәтті бәлішіңізді менің тап қазір жегім келіп отыр. Ендеше қымбатты көрермен, таңғы астың озық үлгісін біздің келесі бейне материалдан көре алатын боласыз. Панкейки – это американский вариант блинов, был создан и изобретен довольно давно. Сегодня популярность этого блюда во всем мире объясняется простотой приготовления, невероятным вкусом и нежной текстурой теста, множеством вариантов приготовления и сочетания. Панкейки готовят на молоке и на кефире с добавлением бананов, овсяных хлопьев, шоколада и многого другого. Едят панкейки с медом, ягодами, сахарной пудрой, конфитюром и лазурью.
Любой вариант приготовления является быстрым и идеально подходит для завтраков, поскольку способен полноценно зарядить энергией и хорошим настроением на весь день. Очень часто, соблюдая диету, необходимо готовить правильные и полноценные завтраки, чтобы зарядить организм энергией и не заставлять его постоянно требовать нездоровых перекусов. Диетические панкейки в этом вопросе составляют конкуренции даже кашам, поскольку и сами готовятся на основе овсянки. Что же приготовили для вас звезды и каким будет грядущий день, вы можете узнать в нашей следующей рубрике «Астрологический прогноз». Жылдызыңыз оңынан тусын деген тілекпен, бүгінгі күн жақсылыққа толы болсын деген ниетпен сіздерге жылды жорамал айдарын ұсынатын боламыз. Бүгінгі күніңіз қалай өрбейтіні жайында ақпарды біле жүріңіз. Ұзды шешім қабылдамас бұрын ол жөнінде мол ақпарат жинап алған дұрыс. Асықша салған тәуекелден беделіңізге нұқсан келуі ықтимал. Тәкапарлыққа бой алдырмай өз-өзіңізге есеп беріңіз. Мансаптық жолда да, жеке өмір мәселелерінде де беймаза ойлардан арылыңыз. Торпақ. Бұл күн оқуға, жұмысқа қатысты жайларды оңынан шешуге қолайлы болмақ. Сабыр сақтап, өзіңізге сенімділік жоғалтпасаңыз бәрі жақсы болады. Достарыңызбен түсінбеушілік орнаса да соңы жақсы аяқталады. Романтикалық қарым-қатынасқа, жаңа таныстыққа, шығармашылық байланысқа да қолайлы сәт туды. Егіздер. Бүгін өзіңізді дамыту жолында сәттілік күтіп тұр, күш-қуатыңызды, жігеріңізді жаныған жөн. Қызықты жаңалықтар, табысты танысу, маңызды кездесулер жақсылыққа жол ашады. Жұмыста, оқуда өзіңізді барынша жақсы жағынан көрсетуге тырысыңыз. Шаян. Бүгін сізге түскі асқа сіз танымайтын қонақ келуі мүмкін. Сол адам сіздің көңіліңізден шыққаны соншалық, сіз ол адамнан алыстай алмай қаласыз. Сіздің жолыңызға кедергі болғысы келіп жүргендер өте көп, бірақ ол адамдар сол кедергіге өздері тап болатынын білмейді. Арстан. Психологиялық тұрғыда махаббат мәселесінде, материалдық жағдайда, отбасылық қиындықта барлығы сізден көмек сұрайды. Ешкімнің көңілін қалдырмайтын адамсыз сөйтіп жүріп, өз істеріңіз кейінге қалып қоюы мүмкін. Ештең етпейді. Оны ойлап көңіл түсірмеңіз. Біреуге жасаған жақсылығыңыз бүгін болмаса, ертең еселеніп қайтатынын естен шығармаңыз. Бекеш. Қаражатыңызды жоспарлап, орнымен жұмсауға талпыныңыз. Оңды-солды ақша шашып, мол шығынға кенелсеңіз арты жақсылыққа бармайды. Қызығушылықтарыңызды ақылмен, оймен іске асырасыз. Айналаңыздағылар жоғары түсіністік танытады. Таразы. Таразылар бұрын ата-анасы туыстары қарсы болған істі енді қолға алып жүзеге асыруы мүмкін. Әсіресе ата-анасымен бірге тұрып, үлкендер сөзінен аттамайтын жастар жағына қатысты осылай деуге болады. Тәуекелге бармас бұрын ой санаңызды іске қосып, жақсылап ойланыңыз. Саршаян. Сыртыңыздан өсек аяң жүруі мүмкін. Ол өзіңіз не туған туыстарыңыз туралы айтылуы ықтимал. Қаңқу сөз көбіне жақсы адам жөнінде айтылатынын ұмытпаңыз. Сол себепті ішітарлардың қармағына түсіп қалғыңыз келмесе, өтірік шыны аралас жағымсыз пікірлерді еш елемеңіз. Мерген. Бүгін сіз үшін жаңа идеялар мезеті. Бір минутта да босқа өткізбеуге тырысыңыз. Өзіңізді жан-жақты жетілдіруге таптырмас кезең. Жақсы адамдармен танысуыңыз мүмкін. Мұндай таныстық өзіңізді орныңызды табуға көмектеседі. Достарыңыздан, құрбыларыңыздан бір сәтке ажырай тұрған жөн дейді жұлдыздар. Әсіресе қарыз беру алыс-беріс қатынасынан қашық болыңыз. Таушка. Алда күтер сәттіліктер бойыңыздағы жалқаулық пен еріншектікті жеңе білуіңізге байланысты. Достарыңыз бен жақындарыңызға қол ұшын созсаңыз. Өзіңіз де қуанышқа кенелесіз. Жақындарыңыз бен туыстарыңыз бен араласқанда да абай болыңыз. Кез келген істе түсіністік танытып, ұрыс керісіз құтылуға талпынған абзал. Суқиғыш. Суқиғыштар бүгін беделі мен абыройына нұқсан келтірмеуді қадағалауы керек. Аттестация, емтихан секілді өмірдің кіші сынақтарынан сүрінбей өтеді. Күндердің бір-бірінен айнымай, біркелкі өтуі жалықтырып жіберуі мүмкін. Мұңға салынып, мойымаңыз. Біліміңізді жетілдіруге өтсе қолайлы кезең. Балықтар. Жұмыс, оқу мен жеке өміріңізді қатар алып жүріңіз. Біріне артық, біріне кем қарауға болмайды. Екеуі де өміріңіздің ажырамас бөлшегі болғандықтан, екеуіне бірдей уақыт бөліп, бәріне үлгеруге тырысыңыз. Достарыңыздың да жағдайын біліп қоюды естен шығармаңыз.
Күлсилайық, әйелге. Я жалпы әйел адамға махаббаттың озық үлгісін көрсетудің негізгі құралы, ер адамдардың сыйлайтын гүлі екені белгілі. Жалпы менің Динара гүл дегенде есіме түсетін тек қана Раушан гүл екен. Ал бүгінгі таңда біз көрерменге, әсіресе ер азаматтарға әйел адамға ұнаудың озық үлгісі ретінде гортензия гүлін ұсынатын боламыз. Ернур, ты очень правильно подметил эти цветы гортензии. Они, к сожалению, в основном цветут осенью, потому что называются они осенние цветочки. Давайте же посмотрим интересный материал про эти прекрасные цветы гортензии. Благодаря археологам стало известно, что гортензия уже существовала как минимум 40 тысяч лет назад. В Азии это растение культивируют давно, а европейцы стали проявлять к ней интерес лишь 1900 года. Хотя гортензия была завезена в Европу из Японии чуть ли не на столетие раньше. Сейчас этот кустарник встречается везде. Цветы гортензии в природных условиях бывают кустарниками до 3 метров высотой, некрупными деревьями и лианами, способными забираться по стволам деревьев на высоту до 30 метров. Кроме того, в зависимости от вида они могут быть как вечнозелеными, так и листопадными растениями. Причем в нашем климате цветоводы предпочитают выращивать листопадные. Листья гортензии обычно крупные и супротивные, овальные, с острой верхушкой, часто с зубчатыми краями и заметным жилкованием. Цветет гортензия с весны до морозов большими шарообразными соцветиями. Интерес у садоводов вызывает также гортензия лучистая, гортензия пепельная и гортензия шероховатая, которая является лишь условно. Қымбатты көрермен, жалпы биылғы жыл ұлық тұлғаларды ұлықтайтын ұлы күндерге толы күндердің жемісі іспетті. Неге десеңіз, биылғы жылда ұлы Абайды ұлықтауға, қадірді ұлықтауға, жұбанды сонымен қатар ұлы бабамыз әл-Фарабиді де ұлықтауға керемет күндер жетіп артылады. Ал бүгінгі таңда біздің Орал қаламызда адалдықты мұра еткен ұлы Абай атты керемет әндер кеші болып өтті. Бұл әндер кешінде Абайдың жарыққа шықпаған көптеген халық тыңдамаған әндері бой көрсетті. Және де керемет әншілер өз өнерлерін көрсетіп өтті. Ты верно подметил, Ернур, этот год особо плодотворный и очень много знаменательных дат. Ты правильно подметил, что знаменитый наш Абай и также Аль-Фараби в этом году отмечают свои, можно сказать, юбилеи. И что ж, уважаемые телезрители, давайте же посмотрим наш следующий сюжет, который подготовили наши коллеги. Жаңғыру өткенен қол үзіп тек қана құндылықтарға жол ашу деген сөз емес. Биыл Абай Құнанбайұлының туғанына 175 жыл толады. Халқымыздың ұлы перзентінің мерейтойын лайықты атап өту үшін тағы бір шара өтті. Ұлы Абай Құнанбайұлы ғұлама, ойшыл, ақын, ағартушы, ұлттың жаңа әдебиетінің негізін қалаушы, аудармашы, композитор ретінде ел тарихында өшпес із қалдырғаны сөзсіз. Оның өлеңдері мен қара сөздерінде ұлт болмысы, бітімі, тұрмысы, тіршілігі, дүниетанымы, мінезі, жаны, діні, ділі, тілі, рухы көрініс тауып, кейін Абай әлемі деген бірге құбылыс ретінде бағаланды. Ұлының ұлылығын, ұлттың ұйтқысын аңғартатын халықпыз. Бүгінгі шара соның бір дәлелі. Горки атындағы кітапханада Абай әндерін орындауға арналған кейін бір мәдени шараға келіп отырмыз. Енді биыл өздеріңізге белгілі Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына байланысты республика көлемінде түрлі шаралар оздырылды. Тіпті әр өңір, әр облыстың өзінде де қаншама мәдени шаралар ұйымдастырылып жатыр. Бірін-бірін қайталау мақсатында емес, осы шығармашылық тұлғаның жан-жақты қырын ашып, болашақ ұрпаққа, қазақ баласына, жалпы елге қажетті тәлім-тәрбие беру мақсатында ұйымдастырылған шараларды есептейміз. Енді Абайдың әндерін арнайы, оның өлеңдерінен, жаңа қара сөздерінен бөліп алып, Абайдың әндерін шығармашылық тұрғыда насихаттау, бұл өте керемет. Қазіргі таңда енді мына әлеуметтік желіде түрлі шаралар, онлайн конкурстар ұйымдастырылып жатыр ғой. Бұл жердегі Абай әндерін кәсіби әншілер, облыстағы республикаға танымал әншілер келіп орындап, оның ішінде Абайдың елге көп айтылып танылмай жүрген көптеген өлеңдерінде осы бүгін еститін боламыз.
Бұл абайға деген құрмет әрі ұрпақты тәрбиелеудің тиімді тәсілі. Абай жырларын оқу челленджі бұл ақын мерейтойы тұсында жаңаша жанданады деп сенеміз. Сондықтан ұлтымызды жаңғырту ісінде оның еңбектерін басшылық қалып, ұтымды пайдалану жайын тағы бір мәрте ой елегінен өткізген жөн. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз өз жалғасын табады. Бүгін біздің қонақжай студиямызда ерекше мейман олай дейтін себебіміз Жайық жұртшылығына өнерін көрсетіп жүрген осындай керемет мекеме Жастар мәдениет үйінің көркемдік жетекшісі Бұлбұл Ғайнолла-қызы және де Жастар мәдениет үйінің режиссері Айым Алматқызы бүгін біздің студиямызда қонақта. Студия, қош келдіңіздер. Қош көрдік. Студиямызда көргенімізге бек қуаныштымыз. Сіздерге дайындаған сұрақтарымыз бар. Сол сұрақтарға керемет жауаптар алып, бізді тамашалап отырған көрерменге жақсы ақпар сыйлаймыз деген ойдамыз. Ендеше, Динара, біз бастаймыз. Уважаемые наши гости, добро пожаловать к нам в студию. Мы очень рады видеть таких творческих людей, как вы. Давайте же начнем с беседы. Расскажите, пожалуйста, Булбул Ханым, про вашу сейчас основную работу. Чем вы сейчас в данный момент занимаетесь? Какие интересные проекты именно в Дом культуры молодежи? Рахмет көп-көп Арайыл таң бағдарламасы көркейе берсін дейміз. Енді бұл бағдарламаға өз басым бірнеше рет келіп тұрмын. Осы Жастар мәдениет үйінің жалпы шығармашылық жөнінде бұған дейінде біршама сөз қозғалған болатын. Енді Жастар мәдениет үйі бұл қаламыздағы бірден бір шығармашылық ұжымның бірі. Негізі біздер қалалық мәдениет бөліміне қараймыз. Орал қаласының мәдениет және тілдер дамыту бөлімі, Жастар мәдениет үйі. Қазіргі таңда енді біздің бар қызметіміз бұл шығармашылық мәдениетке қызмет ету. Қандай да жағдай болмасын, енді барлығымызға мәлім қазір елдегі жағдайымыз мәз емес, бірақ сол жағдайға қарамастан Жастар мәдениет үйі өзінің шығармашылығын ешқандай тоқтатқан жоқ. Барлығы да барлық ұжымдардың бір шамасы осы пандемия карантин уақытында өз ойым көркемдік жетекші ретінде шығармашылық жұмысын одан сайын шыңдай түсті деп айта аламын. Себебі бұрын біз тек сахнада халықтың алдына қызмет етіп сол жерде өнер көрсеткен болсақ, қазір бір енді мына пандемияның минусын айтпай ақ қойып, плюсы жаңағыдай камерамен жұмыс істеу әртістердің көбіне енді әлеуметтік желіге көбінесе видео түрінде саламыз, себебі деген жаңағы халық формат видеода халықтың алдына шығып концерт қоя алмағандықтан біздер сол өнерімізді видеоға түсіріп, әртүрлі клиптер, әртүрлі роликтер, бейнебаяндар ретінде соны желіге салып халыққа көрсетудеміз. Бұның өзі мына қызмет етіп отырған өнер адамдарының өнерінің басқа қырынан шыңдалуы. Себебі мына Жастар мәдениет үйінің жалпы басшылықтың қолдауымен біздер көптеген бейнебаяндар түсірген болатынбыз. Жалпы мына орындаушыларға, әншілерге кейбір әндеріміз бар, өздерінің жеке репертуарынан осы пандемия уақытына арнайы шығарылған әндеріміз бар. Сондықтан мына шығармашылықпен айналыса отырып, көптеген туындыларымыз жарық көрді деп айта аламын. Жалпы енді Жастар мәдениет үйінде кәсіби ұжымдар өте көп. Айтатын болса, осыған дейін сіздерге қонаққа келіп кеткен болатын қалалық скрипкашылар ансамбліміз бар, орыс халық аспаптар ансамблі, оркестрі, вокалды аспаптар ансамблі, оның құрамында жаңағы орындаушылармен бірге Жастар мәдениет үйінің салтанат би ансамблі, Орал фольклорлық ансамблі, осы бір жыл болды жақында ашылған Алаш этнофольклорлық ансамбль деген үлкен кәсіби өнер ұжымдарымыз бар. Сонымен қоса Жастар мәдениет үйінде бірнеше мына бүлдіршіндерімізге арналған үйірмелеріміз бар. Енді үйірмелеріміз осы балаларды қазір енді жинауға болмайды. Жаңағы балалар деген ең қауіпті жағдайда тұр дегесін. Үйірмелерді барлығын бір жинап
дайындалмайды да жетекшілер, бірақ жаңағыдай оларда кішкентай балақайлар болса да, өздерінің үйден видеоларын түсіріп, жаңа зум арқылы, әртүрлі программалар арқылы үйірмелердің жұмысы да тоқтаған жоқ, дәл осы қарқынмен жалғасуда. Биылғы енді, режиссермен бірге келіп отырмын, биылғы біздің шараларымыз 2-3 есе көп болды деп айталамыз, себебі биылғы өздеріңізге мәлім атаулы ұлылардың таталарымен тұспа-тұс келді. Осының барлығын еш назардан тыс қалдырмай күні бүгінге дейін біздер әр қайсына бір ерекше бір ілтипатпен назармен барлық әдеби сазды шараларымыз болсын, концерттеріміз болсын, өз қарқынымен өтіп келеді. Енді оны халықты жинап тағы да көрсете алмаймыз, жаңағыдай телеарналармен бірлесіп концерттік бағдарламада түсіріп эфир арқылы көрсетіп отырмыз. Керемет, Бұлбұл ханым, осы сіз жаңа атап өткен жаңа бағыттарға жол ашқан керемет кезеңнің бастауы болсын деген тілек білдіреміз. Енді келесі сұрақты мен Айым ханымға жолдағым келіп отыр. Айым ханым, жалпы режиссердің міндеті сахнаның сыртында айқын көрініс табатыны белгілі. Жалпы қазіргі таңда біздің осы өлкемізде адалдықты мұра еткен Ұлы Абай атты керемет шараның өткені белгілі. Жалпы осы жайындағы ақпарды толық айтып өтсеңіз. Қайырлы таң, ТДК 42 сүйікті көрермендері, рахмет шақырғандарыңызға. Күні кеше өткен адалдықты мұра еткен Ұлы Абай атты Абай әндерін насихаттау барысында онлайн шарамыз өтті. Яғни өздеріңізде қонаққа келіп көрген боларсыздар. Бұл Абай Құнанбайұлының әндерін насихаттау, яғни таңылмаған жаңа әндерін таныстыру, халыққа бағыт беру. Абайдың әншілеріміздің тек күнделікті ғана орындап жүрген әндерін ғана емес, яғни іздеп, қарап, жаңа әндерін таныстырып, тың әндерін таныстырып бергенбіз осы шарада. Яғни Абай Құнанбайұлына көптеген шараларымыз өтіп жатыр. Осы Абай Құнанбайұлына арналған Ақжайық телеарнасымен өткізілген «Адамзаттың Абай» атты деректі фильмімізде түсірілген болатын. Біртуар ғұлама, ақын Ұлы Абайымызға арналған онлайн концерттер, шаралар, кітапханалармен бірігіп, кеңес бағытында олардың әндерін оқушыларға, яғни онлайн отырған көрермендерге бағдар, бағыт беру жөнінде түрлі шараларымыз түсіріліп болып жатыр. Керемет. Жалпы әр шараның болып жатырғаны белгілі. Сонымен қатар осы телевидение саласында өзінің бір ерекше айқын көрінісін тауып, осы шараларда түсіріп те жүр. Жалпы бұдан басқа әлеуметтік желілерде шығып жатыр ма бұл көрсеткен өнер түрлері? Жалпы осы биылғы Абайдың 175 жылдығына арналған біздің өзіміздің тапсырмамыз бойынша әр ұжым, жаңағы оркестрлар, ансамбльдер Абайдың бір шығармасын орындау керек болды. Ол жаңағыдай аспаппен орындау, әнін айту, жаңағы көзімнің қарасын жайғана оркестрмен орындау, немесе жаңағыдай салтанат би ансамбліне берілген тапсырма бір әдемі әуенін алып билеу сол әуенге. Барлығы да тапсырма бойынша жаңағы Абайдың осы шығармашылығынан тыс алыстамау. Себебі біздер енді мына жайғана мектептерде, оқу орындарында, білім беретін жерлерде Абайдың қара сөздерімен, Абайдың поэзиясымен кеңінен таныстырылады да, біздің міндетіміз Абайдың жаңағы өнерімен, шығармашылығымен таныстыру. Кешегі болған шарамыздың өзі де сол бағытта, мысалға көпшілік халық білуі мүмкін, көзімнің қарасы, айттым сәлем, қаламқас деп екінің бірінің аузында жүруі мүмкін, бірақ одан әрі біздер зерттеп, әрі қарай аша беретін болсақ, Абайда әндері көп өте. Кейбір әндері бар, нотаға түсірілмеген әндері бар. Соны деген жаңағыдай әншілерге, орындаушыларға тапсырма береміз. Мына әнді айталады, ол әннің минусовка дейміз ғой, минусовкасы жоқ әндері бар жаңағыдай. Нотасымен ансамбльге, оркестрге түсіру арқылы солай халыққа көрсетіп отырмыз. Бір өзінің, бір Абайдың әндерінің өзінің ерекшелігі, үндестігі, мелодияларында әр қайсысының. Сосын жаңағы ауыз әдебиеті сияқты Абайдың да кейбір әндері ауыздан ауызға күні бүгінге дейін осындай
өнер адамдар орындаушылар арқылы тарап келеді кейін ұрпаққа. Соны көрсетуді біздің мақсатымыз, кешегі шарамыз соған арналған болатын. Енді ол Абай әндерінің де өзінің тыңдармандары болады. Ол бір тыңдаған адамға ұнауы мүмкін, екінші адамға ұнамауы мүмкін. Бірақ бұл біздің мұрамыз кейінгі ұрпаққа үлкен өнеге тәрбие деп түсінеміз. Сондықтан осындай шараны қолға алған болатынбыз. Енді алдағы осы шараны ауқымды етіп өткізгіміз келеді. Үлкен ауқымды шара етіп, себебі біз ойлаймыз жаңағыдай кейінгі ұрпаққа осындай мұраларды жеткізіп отыру мәдениет саласында жасайтын қызметкерлердің бірден бір міндеті деп түсінеміз. Очень правильно. И я думаю, это на сегодняшний день главная цель всех культработников. Ну что ж, Булбул ханым, уважаемая наша АЭМ, от лица нас, от лица наших телезрителей, также мы просим от вас ваши теплые пожелания. Тадыка Крагека телеарнасының жүргізушілеріне, көрермендеріне көптен көп рахмет айтамыз. Осындай бағдарламаларыңыз көп болсын. Әрдайым жылы жүздеріңізбен қарсалып отырған осындай бағдарламаларыңыздың мақсаты, яғни бойы ұзағынан болсын. Барлығыңызға жақсылық тіледім. Рахмет үлкен. Барша жайық жұртына тек қана әрбір атқан таңдарыңыз жақсылыққа толы болсын. Осы қиын қыстау кезінде тек қана барлығымыз бір ерекше бір сабырлықпен өтейік деген ниеттеміз. Құрметті меймандар, студиямызға алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта да шығармашылық табыстар тілейміз. Керемет шаралардың басында бас көрсете берейік деген тілек айтамыз. На сегодняшний день туристический отдых является весьма ограничительным. Ты знаешь, Ернур, что из-за пандемии многие туристы вынуждены, можно сказать, отложить свои турпоездки. Но также, помимо турпоездкам, есть альтернатива круизным поездкам и отдыху. Вот что ты знаешь, Ернур, про круизные отдыхи? Жалпы бұл демалыстың ең озық үлгісі ретінде атап өтуімізге болады. Ендеше қымбатты көрермен әріптесім сөзін жалғамай, одан да сіздерге тікелей бейне үзікті көрсеткенде жөн деп санап отырмыз. Ендеше әріптестеріміз дайындаған әдемі бейне үзікте демалыстың ең керемет түрін бірге тамашалайық. Морское путешествие на круизном лайнере – это не только запоминающееся путешествие с максимальным комфортом, новые маршруты, позволяющие посетить несколько стран за одну поездку, но и насыщенный интересными событиями внутренний мир самого лайнера. Круиз – это отдых в лучших традициях, все включено. На борту лайнера вы найдете отличное питание, массу развлечений, спа-комплексы, детскую анимацию и многое другое. Особое внимание здесь уделяется безукоризненному обслуживанию в ресторанах, где именитые шеф-повара удивляют гостей своими блюдами, либо на различные шоу, в числе которых оперные выступления, акробатические этюды, казино и художественные выставки. ЮНЕСКО неоднократно сообщало о том, что морские круизы являются самым безопасным видом отдыха в мире на основании проводимого организации каждый год. Секрет максимального комфорта пассажиров в море в любую погоду прост – это соблюдение комплекса мер безопасности. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақытың мөлшері өз мәресіне жетті. Аптаның дүйсенбі жұма күндері сағат 8:00-де Арайлы таң ақпараттық сазды бағдарламасы қосулы болсын. Әр таң сайын сіздерге жақсы көңіл күй сыйлауға асығатын боламыз. Алдағы демалыс күндеріне сәттілік тілейміз. Жақыныңызға жанашыр бола жүріңіз. Уважаемые наши телезрители, вот и подошла к концу наша программа «Арайлы таң». Смотрите нас с понедельника по пятницу с 8 утра. Пусть у вас будет все хорошо, и ваши выходные принесут вам только прекрасное настроение.